Нақышына келтіріп орындаған саф өнердің иесі Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген әртісі, құрмет және барыс орденінің иегері, Қазақ ұлттық өнер университетінің профессоры Шахимардан Әбілов, қазақтың үнін әлемге танытып жүрген опера майталманы Мұхтар Әуезовтің 125 жылдығы және Абай жолы атты романның 80 жылдығы аясында екібастықтар үшін керемет моно опера қойды. Абайдың әндерін шырқап сахнадан өзінің өнерге деген ыстық ықыласын көрсетті. Мұхтар Әуезов атамыз Абай операсын жазғызды. Хамиди, Жуан пен бірге отырып. Бұл опера деген не бұл? Опера деген бұл өнердегі ең шын, әлемдік шын бұл. Егер әлемде сен қандай халық бар десең, операның ішінде оның би де бар, онда сөз де бар, онда музыка да бар, онда симфония да бар, онда күй. Бүкіл біздің даламыздың философиясы, бүкіл біздің ұрымпұтақтар, ата заманы кеткен бүкіл біздің өнеріміз соның ішінде. Сонда біз әлемге, біз кімбіз, қандай еліміз, қандай жұртпыз, қандай біздің шыңымыз бар, қандай ақындарымыз бар, қандай біздің ұлылық әулиелерімізді сол арқылы көрсетеміз. Естай туған өлкеде өмірге келіп, Абай шығармаларынан жан азығын тапқан әншінің ғұмыр дариясы терең. Әлемнің 30 елі Шахимардан Әбіловті біледі, үнін сүйеді. Біздің өңірімізде қойылған бұл тұңғыш моно опера. Естай атындағы балалар музыка мектебінің концерт залына жиналған қауым операны ұйып тыңдады. Абыз ақсақал ұлы Абайды пір тұтады, ал мұрасын бой тұмары санайды. Баталы сөзімен азаматтығы қабысқан ән ғұмыр иесіне біз де амандық тілейміз.